Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер? Бердібек Соқпақбаев атындағы орта мектеп гимназиясы мектепке дейінгі шағын орталығы мен коммуналдық мемлекеттік мекемесі 1986 жылы пайдалануға берілген. Мектеп 2021 2022 оқу жылында мектебімізге мектеп гимназиясы деген статус берілді. Бүгінгі күні мектебімізде 29 даярлық сыныптарымен қосқанда 29 сынып комплектісі мен 538 оқушы сапалы білім алуда. Сол оқушыларға барлығы 73 мұғалім сабақ беруде бүгінгі күні. Енді оның ішінде мектебімізде шағын орталық жұмыс жасайды. Онда екі топ бар, екі топта 50 бала тәрбиеленуде. Енді оның ішінде мектебімізде бастауыш сыныптары бар, даярлық екі сынып бар және бірінші, төртінші сынып, барлығын қосқанда 12 сынып сынып бар. Онда 228 оқушыға 12 бастауыш сынып мұғалімдері сапалы білім, саналы тәрбие беруде. Бүгінгі күнге дейін осы бастауыш сынып мұғалімдері жалпы білім, барлық білім бастауыштан басталады демекші, бастауыш мектепке, мектеп табалдырығын аттаған оқушыларымызға ең алғашқы әріпті үйретіп жатқан осы бастауыш сынып мұғалімдері. Бастауыш сынып мұғалімдері бүгінгі күні оқушылары өздері және оқушылары аудандық, облыстық, республикалық жарыстарға және онлайн блиц турнирлерге қатысып, жүлделі орындардан көрініп келе жатыр. Сондықтан бүгінгі өткізіліп жатқан конкурста өзім бастауыш сынып мұғалімдеріне сәттілік тілеймін.